Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Доскей ауылындағы Елтай Ерназаров атындағы мектептің қос оқушысы зиялы қауымнан қысым көрдік деп арнамызға шағым түсірді. Қасым Аманжолов оқуларына барған қыздарды Серік Ақсұңқарұлы өлендерін тыңдамастан сахнадан шығарып жіберген. Халық көп жиналатын орындарда қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау қажет. Антитеррорлық шаралардың бастамалдарының бірі бейне камералар орнату. Қарағандылық жастар латын әліпбиінде караоке әндерін айтып сайысты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде латын караоке флешмоб акциясы өтті. Доскей ауылындағы Елтай Ерназаров атындағы мектептің қос оқушысы зиялы қауымнан қысым көрдік деп арнамызға шағым түсірді. Сөздерінше, Қасым Аманжолов оқуларына барған қыздарды Елтай мектебінен келдік дегеннен ақ, өлендерін тыңдамастан ақын Серік Ақсұңқарұлы сахнадан шығарып жіберген. Берсең бер, бермесең ғой баспанамды, сонда да тастам аспын астанамды. Өлеңнің отын жағып жылытарман, өзімді, әйелімді, жас баламды. Наргиз Жұмағали Қасым Аманжолов оқуларына ұзақ уақыт бойы дайындалған. Доскей ауылының намысын қорғамақ болған оқушы жүлделі орыннан көрінетінен үмітті болғанын да жасырмайды. Алайда сайыс басталып кезегі келген уақытта үміті су сепкендей басылды. Айтуынша тарихы жағымсыз атаққа ие болған Елтай Ерназаров үшін қазылар алқасының сынын ашырапты. Көпшілік көзінше ақын Серік Ақсұңқарұлы кассиктің басшысы, фермерлік шаруашылықтарды тәркілеуге бағытталған комиссиян төрағасы болған Елтай Ерназаров атындағы мектептен келген үшін Наргизге дөрекілік танытқан. Бар кінәміз Елтай атындағы мектепте оқығанымыз ба деп көзіне жас алған оқушы ақының бұл әрекетін еш түсінбегенін айтады. Мен басында шықтым, өзімді таныстырдым, осында осы Елтай орта мектебінен дедім. Сонда Серік Ақсұңқаров айтты, осы елтайлықтар қаптады, неге бұл мектепті жаппайды деп бізге жаңағыдай неше түрлі сөздер айтты. Біз енді ол Елтайда оқитынымызға кінәлі емеспіз ғой. Егер біз ол кісінің арғы ұрпағы болсақ, я түсінем бізге сол айтуға болушы еді. Бірақ біз оққанымыз үшін біз кінәлі емес. Бізге орында берген жоқ. Дәл осындай жағдайға Эльмира Ахметова да тап болды. Байқау күні оның анасы бірге барған көрінеді. Сөзінше қызына өлеңді толық айтып шығуға мүмкіндік те бермеген. Тіпті марапаттау рәсімінде қатысқандар үшін алғыс хат та тапсырылмады дейді. Қос оқушының ата-анасы балаларымыздың болашағы үшін мектеп атауын өзгертуді талап етеді. Елтайдың атын алып тастап басқа ат берсін ол кісілер. 52 жыл бойы білім департаменті керек қымапты бұны. Нұр Отан керек қымапты. Қайда қарады 52 жыл бойы? Болашақ ұрпағымызды біз өзіміз көтермесек, олардың өсуін, өнуіне, болашағына жарқын дүние ашпасақ, балалар ертең қайда барады? Қалай нетеді? Басқа енді олар осыдан былай ешқандай да олимпиадаға қатыспаймыз деп отыр. Мектеп директоры Әбдірашид Шынқыловты ақының бұл әрекетін еш түсінбегенін айтады. Қасым Аманжолов оқулары байқауына күндіз-түні дайындалған оқушы қыздар тіпті арнайы қазақ костюмдерін де тіккіздірген. Білім ошағының атын өзгерту туралы тиісті мекемелерге жүгінген де көрінеді. Алайда толық шешім ала алмаған. Біз 2000 жылы мектеп атын ауыстыруды сұрап, тиісті мекемелерге жүгінген болатынбыз. Бірақ құзырлы мекемелерден оң жауап ала алмадық. Енді жақын арада бұл ұсыныспен тағы да хат жолдаймыз деп жоспарлап отырмыз. Серік Ақсұңқарұлы болса, өзінің өрескел мінез танытқанын жоққа шығарады. Айтуынша байқау әділ түрде өтті. Сондай осы күнге дейін мектеп Елтайдың атында болғаны ұят нәрсе дейді ақын. Конкурс өте әділ өтті. Конкурста ешкімді бөліп деген болған жоқ. Мысалы, адамның оқушының қанша өлең оққаны, оны қалай оққанына байланысты жүйе әділ шешім шығарды. Ал енді Елтай мектебі бар ма деп таң қалған себебім, Елтайдың есімін білесіздер, бұл қазақта ашат асырастылды болмасын, ашат тұяқ қалмасын деген атақты адам. Білесіздер ғой. 30 жылдары ол кісінің халық комиссиясы, халық үкіметтің басшысы болған. Ол кезде оның қолымен қаншама әділетсіздіктер, қаншама керенсіз жұмыстар жүргенін білесіздер. Елтайдың атын осы күнге дейін емделіп отыру мектептің бұл ұят. Егер билік өкілдері қазіргі Қазақстан тарихы беттерінен Елтай Ерназаровтың есімін өшіргісі келсе де, Доскей ауылындағы мектеп жалғыз болмайтыны анық. Себебі кеңес үкіметінің шенеунік атындағы мектеп Ақмола, Алматы, Түркістан, Атырау, шығыс және батыс облыстарында да бар.
Ажыркын Сисен, Айдын Жаккан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халық көп жиналатын орындарда қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау қажет. Антитеррорлық шараларының басты амалдарының бірі бейне камералар орнату. Құқық қорғаушылар кәсіпкерлермен бірге жиын өткізіп, жағдайды түсіндіріп берді. Аймағымызда 300-ден аса сауда орны бар. Кәсіпкерлердің пікірінше, қауіпсіздік шараларын сақтауда барлық талаптарды бірден орындауға бизнесмендердің шамасы келмеуі мүмкін. Атап айтқанда, нысанды күзету және қауіпсіздік құралдарын орнату сияқты. Дегенмен әр кәсіпкер заң аясында өз мүлкінің және адамдардың амандығы үшін тиісті міндеттерді орындаған абзал. Мұнда ең басты мәселе кәсіпкерлер бірден барлық қауіпсіздік талаптарын орындай алмауы мүмкін. Мысалы, үлкен нысанға бірнеше камера орнатуға күзет қоюға қаршысы бола бермейді. Біз оларға заң аясында тиісті талаптардың мейлінше дұрыс атқарылуына көмек береміз. Өткен жылы Қаражалдағы сауда орнында қауіпсіздік сақталмағандықтан бір оқиға тіркелген. 2013-2015 жылдары қауіпсіздік сақтау бейне камералар орнату жайында үкіметтің арнайы қаулысы шыққан. Енді Ұлттық қауіпсіздік комитеті мамандары осы қаулының негізінде тексерістер жүргізеді. Терроризмге қарсы тұру бойынша жұмысты жүргізу туралы ақпаратты жеткізу болып табылады. Біз қазіргі уақытта осы кәсіпкерлік палатасымен және облыстық әкімшілікпен қоса кәсіпкерлерді жинап, осындай ақпаратты жеткізу атымыз. Жиынға 60-қа тарта кәсіпкер қатысты. Олар құқық қорғаушыларға сұрақтар қойып, өзара пікір алмасты. Тексерістер жылына бір рет жүргізілмек. Бұл шаралар басқа да қоғамдық орындардағы мекемелерде де атқарылады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңіріміздің 3000-нан астам тұрғынына дәрігерлік қызмет көрсеткен Саламатты Қазақстан медициналық пойызының аймағымызға сапары сәтті аяқталды. Денсаулық пойызы 13 күн ішінде Манадыр, Жомарт, Женіс, Қызылжар, Теректі, Байқоңыр және Қарсақпай секілді сансаларда болып қайтты. Жылжымалы емхана талай жанның дертін анықтап, сырқаттарының айығуына себеп болған. Бүгінгі таңда медициналық қызметтің сапалы әрі халыққа қолжетімді болуы мемлекеттің басты назарында. Осы мақсатта 2010 жылдан бастап қолға алынған медициналық пойыз заманауи барлық қажетті құрал жабдықтармен жасақталған. Бұл жоба өз мәнімен ерекше, себебі шалғайдағы қалалар мен ауылдардың тұрғындарына мамандандырылған консультативті диагностикалық көмек көрсетудің жаңа бірнеше түрін ұсынып отыр. Мұнда тұрғындар терапевт, мамолог, гинеколог, педиатр және тіс дәрігерінің көмегіне жүгініп, кіші хирургиялық оталар мен сапалы зертханалық тексерулерін өтуге мүмкіндік алады. Сондай ақ медициналық пойыз емделушілері рентгенография мен флюорография, ішкі электрокардиограммасында диагностикалық зерттеу түрлерінен өтті. Кәсіби білікті мамандар мен шалға елді мекендерді аралап, халыққа тегін медициналық қызмет көрсететін денсаулық пойызы емдеу жұмысын одан әрі жалғастырмақ. Ал қарағандылық жастар латын әліпбиінде караоке әндерін айтып сайысты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде латын караоке флешмоб акциясы өтті. Аталмыш шарада жоғарғы оқу орындарының студенттері рухты қазақ әндерін жаңа латын графикасы негізінде орындады. Көпшілік қатысқан шара жаңа қазақ әліпбиін насихаттау, латын графикасына негізделген қазақ тілін меңгеруге дағдыландыру мақсатында ұйымдастырылды. Келушілер латын караоке жобасының топтамасындағы Қазақстан Республикасының әнұраны, Атамекен және Мен қазақпын сынды әндерді орындады. Ұйымдастырушылар осындай әдіс арқылы жастарға жаңа қарыпты үйрету тиімді деп есептейді. Латын караоке жобасының мақсаты бұл жерде біріншіден біз жаңа тілді үйретіп жатқан жоқпыз ғой. Бұл жерде яғни қазақ тіліндегі таңбалардың латын графикасында енді қалай жазылатынын яғни визуалды түрде көрсету. Сондай ақ шара барысында елбасымыздың үш тұғырлы тіл саясатын жүзеге асыру мақсатында үш тілді көшбасшы атты интеллектуалдық ойыны өткізілді. Қатысушы студенттер қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде тапсырмаларды орындап, білімдерін байқатты. Жиынға келген жоғары оқу орнының студенттері мұндай шаралардың жастарға берер маңызы зор екендігін және латын әліпбиі тілімізге жаңа серпіліс бергендігін айтады. Маған бүгінгі жалпы осы жиналыс өте қатты ұнады. Біз латын әрпінде караокеде оқып ән айттық. Осы флешмоб маған қатты ұнады. Латын әліпбиіне көшу біз үшін ол өте жаңа құбылыс.
Өнірімізде 22 қараша айынан бастап қолға алынған бұл латын караоке акциясы 1 желтоқсанға дейін жалғасады. Ал флешмоб қортындысын әлеуметтік желілерде латын караоке ресурстық тіл орталығы хэштегімен көруге болады. Асем Қажыбек, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда оқушылар арасында республикалық ғылыми-практикалық конференцияның облыстық іріктеу кезеңі өтті. Оған аймағымыздан 289 оқушы өз жобасын ұсынып, бақтарын сынады. Әділ қазылар үздік атанған жобаны анықтап, оқушылар республикалық жарысқа жолдамалды. Ғылыми-практикалық конференцияға тың жобаларын арқалап келген жастар жетерлік. Соның бірі Жезқазған қаласынан келген 8-ші сынып оқушысы Анна Крапова ерекше формада жазылған өленді таңдаған. Мұндай тыңда қырыптағы өлендер әлі зерттелмеген көрінеді. Ол геометрия мен поэзияны біріктіретін өленнің көп еместігін айтады. Дегенмен ол осындай қызықты формада жазылған өленді зерттеп, облыстық байқауға келгендігін айтты. Мен интернеттен табиғат жайында өлеңдер іздей бастадым. Бір уақытта ерекше жазылған өлеңге көзім түсті. Сөйтіп мен геометрия пирамида формасында жазылған өлеңдерді іздей бастадым. Брюс ұшпыршы аталатын өлеңдер көп емес. Оны кім жазады, қалай жазатын зерттеп, осы ізденісім менің жобам айналды. Өзім саңырауқұлақ формасында күз жайында өлең жазып көрдім. Әділ қазылар алқасына менің жобам ұнады деп ойлаймын. Ғылыми-практикалық конференция 1999 жылдан бері өткізіліп келеді. Конференция қазіргі уақыттағы өзекті 4 тақырыпта өтті. Экономика, туризм, математика, қоршаған ортаны қорғау бағытына ерекше көңіл бөлінді. Биылғы жарысқа 670 оқушы қатысуға ниет білдірген. Оның 289 оқушының жобасы антиплагиат тексеруінен өтіп, конференцияға іріктеліп алынған. Қазіргі уақытта елбасының бір жақсы сөзі бар ғой. Білімді Қазақстанның келешегі жастардың қолында, жастардың тағдыры ұстаздың қолында дегенде. Сондықтан бұған ұстаздар қауымы үлкен еңбек атқарып жатыр деп есептеймін мен. Және білімді жастарымыз келешекте осы жерде білімділер сайысында осы мықты оқушыларымыз алдына шығады деген ойдамын. Конкурс қорытындысы бойынша әр бағыттан 6 жеңімпаз анықталады. Үздік жұмыс авторлары республикалық ғылыми жобалар байқауында өнеріміздің намысын қорғайтын болады. Айта кету керек, жыл сайын өтетін білім жарысында қаламыздың оқушылары жақсы нәтиже көрсетіп, жүлделі орындармен келеді. Шолпан Амантай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық полиция департаменті тұңғыш президент күніне орай шағын футболдан турнир ұйымдастырды. Жылда өткізіліп тұратын бұл жарыс тәртіп сақшылары арасында кеңінен танымалдылыққа ие. Атап өту керек, бұл додаға аймағымыздың барлық аумақтық бөлімшелерінен жұмылдырылған 30 команда қатысты. Жарыс тұңғыш президент күніне орай дәстүрлі түрде жылда ұйымдастырылады. Бәсекеге қызығушылық танытқандардың қатары жыл санап артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Турнирдің салтанатты ашылуына арнайы дайындық басқарма басшысының орынбасары полиция майоры Медет Хордин қатысты. Ол мемлекет басшысының Қазақстан халқына үндеуінің тұрақты басымдықтарының бірі адам денсаулығы екендігінде тілге тиек етті. Турнирде бас аяғы 30 команда сынға түсті. Ұйымдастырушылар дода жоғары деңгейде өткендігін сөз етті. Турнирде бірінші орынға полиция департаментінің оқу-жаттығу взводының қызметкерлері ие болды. Екінші орында арнайы дайындық басқармасының командасы алды. Ал облыстық полиция департаментінің құрама командасы үздік үштіктен көрінді. Жарысқа қатысушылардың барлығына грамоталар мен медальдар және де бағалы сыйлықтар табыс етілді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ардақ ағайын, бүгінге арнамыз келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.